Қазақ ұлттық аграрлық университетіне 85 жыл. Ауыл шаруашылығы саласының қара шаңырағы саналатын білім ордасында мерейтой қарсаңында ғылыми конференция басталды. Жиынға Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек пен ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамынтбеков қатысты. Қазақ ұлттық аграрлық университетін тәмамдаған Түлек Әлихан Тойбаев бүгінде халық қалаулысы. Парламент мәжілісінің депутаты білім ордасының 85 жылдығына арнай келгенін айтады. Ұлттық университеттің 85 жылдығын мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев құттықтады. Елбасының арнайы хатын ауыл шаруашылық министрі Асылжан Мамытбеков оқып берді. Қазақ ұлттық аграрлық университетінің ұжымына сіздерді университеттің 85 жылдық мерейтойымен құттықтаймын. Қазақ ұлттық аграрлық университеті еліміздегі ауыл шаруашылығы өндірісіне арнап білікті мамандар даярлайтын ең іргелі оқу орны. Осы жылдар ішінде оны мыңдаған түлектер бітіріп шығып, отанымыздың агроөнеркәсіп саласының өсіп өркендеуіне мол үлес қосты. Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек университетті мерейтоймен құттықтай келе Алматы 2020 даму бағдарламасын түсіндірді. Жаңа жобада қаланың ауыл шаруашылық саласын жетілдіруге мүмкіндік барын жеткізді. Өйткен Алматы халқының 500,000-ға жуығын 14 пен 29 жастағылар құрайды. Ал еліміздегі әр үшінші студент Алматыда оқиды, деді әкім. Оқу ордасында еңбек етіп келе жатқан 17 академик пен 800-ге жуық ғылым докторлары мен кандидаттарының тұратын жоғары білікті профессор оқушылар құрамы жаңа заман талаптарына сай, сапалы білім беру арқылы студенттерді техникалық сұранысқа ие мамандықтарға оқуда да бәсекелестікке қабілетті көрсеткіштерге ие бола береді деп сенемін. Ұлттық университеттің бүгінде ауыл шаруашылық мамандарын даярлаудағы еңбегі ерен. Аталған саланың абыройлы кадрларын даярлайтын білім ордасын жыл сайын 2000-ға жуық маман бітіреді. Конференция аясында инновациялық орталық ашу көзделген. Қазір Жапон және Корея орталықтары бар. Олар топырақтың құнарлығын зерттейді екен. Сонымен қатар еліміздің ауыл шаруашылығын дамытуға, ел экономикасындағы аграрлық саланың тиімділігі мен бәсекеге қабілеттілігін арттыруға және тағам қауіпсіздігін сақтауға мүмкіндік беретін қаулы қабылданбақ. Ауыл шаруашылық саласының қара шаңырағы саналатын оқу орнын талай таланттылар мен билік басындағы беделді басшылардың біразы бітірген екен. Бүгінде университет әлемдегі беделді 308 оқу орнының ішінде 68-ші орынға тұрақтапты. Бұл Қазақстандағы агроөнеркәсіп кешендерін дамытуда үлкен рөл атқаратын әрі ауыл шаруашылық мамандарын даярлайтын бірден бір оқу орны. Мерейтой қарсаңында басталған ғылыми конференция 3 күнге жалғасады деп күтілуде. Үмбет Әлмеймеш, Рашид Яқупов, Алматы телеарнасы.